Бейсен және болмыс. Санжар Керімбай. Бұл кітапты не үшін жаздық? Бейсен және болмыстың жазылуына не нәрсе ықпал етті? Жауап біреу және анық. Бізді қағазға тезірек түсіріп, жарыққа шығар деп жанымызды түртпектеген Бейсеннің өзі емес, оның өлшеулі ғұмырында түсініксіз тіршіліктен түсінікті етіп жасап шыққан ғибаратты тағдыры. Тағдыр деп нені айтамыз? Тағдыр біз үшін адамның ерік қалауы араласа алмайтын тәуелсіз аймақ, яғни өзгермейтін болмыс. Біз енді қалай қиялдасақ та, қалауымызбен қылшығын да қисайта алмайтын өз алдына дербес бір объекті. Өмір сүруді қырғын қызыққа айналдырып, жалығу мен торығуды тоқтатып қоятын таңғажайып қуатта осы тағдырмен адамның ерік жігерінің жекпе-жегінен пайда болады. Бұл жекпе-жекте адам бірде жеңеді, бірде жеңіледі. Мәселе жеңу не жеңілуде емес. Жекпе-жек біткенше, майданнан қашып шықпай, соңына дейін төзуде. Ең бастысы бұл майданға не үшін кіріп, кім үшін айқасқаныңды, ақылың мен жүрегің анық айырып тұрса болғаны. Түпкі мұраты көңілге анық болған кез келген күрестің мәңгілік мәні болады. Сәтімен ерлеген осы мән, бұлыңғыр кейде тұрған абстрактілі, адам болмысына әрі тұнық, әрі мәңгілік сипатты артады. Мәне осы мәңгілік сипаты бар болмыс, қай кезде де өзінің бар екенін білдіріп, басқа жұртты мазалап, мәңгілік мұратқа шақырып тұрады. Әу баста Бейсен марқұм дүниеден озған соң, салт бойынша аза тұтып, оны жөнімен жоқтау үшін 20 беттік естелік жазып, әлеуметтік желіге жариялағам. Кітаптың соңында бұл естелікті қаз қалпында ұсындым. Осыдан соң дәл осындай әсерлі естеліктер айтып, бірнеше адам маған хабарласты. Бәрінің де естелігі тірі жанды тебірентпей қоймайды. Құры естіп қоя салуға обалақ оқиғалар. Бәрі де кітапқа сұранып тұр. Артынша, Бейсеннің өмірін неге тұтас жазбайсыз? Естелігіңіз толық емес, не басы жоқ, не аяғы жоқ. Құр босқа ынтық қып қоятын ішкі дүние болып қалыпты. Осыны бір қолға алсаңыз деген ұсыныстарда түсе бастады. Осы ұсыныстар батыл қадам жасауға жүрексініп тұрған маған қосымша қамшы болды. Бейсеннің өмірін кітапқа айналдырсақ қалай қарайсыз? Естеліктер бере аласыз ба деп жан-жарына хабарласып рұқсат сұрадым. Ол менен осындай ұсыныс түсерін сезіп, дайындықпен күтіп жүргенін және еңбектің жарық көруіне жәрдемін аямайтынын бірден айтты. Бірақ ол пандемия кезіне тура келді де, жұмыс уақытша тоқтады. Эпидемия әлсіреп, жағдай біршама жақсарған соң ғана бүкіл істі